Сәлеметсіздер ме? Мен Атырау облысы Индер ауданы Қаламис Қалифатындағы орта мектебінің 9-шы сынып оқушысы Бейбіт қызы Сабинас. Бүгін мен сіздерге жүректен шығып жүректерге жол табатын қайырымды скул атты жобамды ұсынамын. Жалпы, менің жобамның негізгі идеясы қайырымдылықты тек мерекелерде ғана емес, күнделікті өмір салтына айналдыру. Біздің қазіргі қоғамда жасөспірімдердің көбісі виртуалды әлемге еніп кеткен. Яғни бұл дегеніміз әлеуметтік қарым-қатынастың азаюы. Қайырымды скул жобасы мектеп қабырғасында қайырымдылықты жүйелі әдетке айналдыруды көздейді. Ол тек материалдық көмек қана емес, жалғыз басты қарттар мен ерекше қажеттіліктері бар адамдарға қолдау көрсету. Жобамның мақсаты мектеп оқушылары арасында еріктілер жүйесін құру арқылы әлеуметтік осал топтарға жүйелі көмек көрсету және оқушылардың бойында эмпатия мен азаматтық жауапкершілікті қалыптастыру. Жаңашылдығы мен практикалық маңыздылығы. Жаңашылдық жоба тек материалдық қолдау білдіру ғана емес, уақыт пен білім сыйлау форматында әрбір оқушы өзінің кішігірім үлесімен жақсылық жасай алатынын дәлелдейді. Мақсатқа жету әдістері. Әлеуметтік мониторинг. Мектептің әлеуметтік педагогымен бірге мектеп жанында тұратын жалғыз басты қарттар мен және де көмекке мұқтаж оқушылардың тізімін жасау. Жақсылық тренді әдісі. Оқушылардың арасында еріктілерді оқыту, жоғары сынып оқушылар, төменгі сынып оқушыларына жақсылық туралы тренинг өткізу. Фандрейзинг, қаржы жинаудың ашық тетіктерін құру, қайырымдылық жәрмеңкелер немесе акциялар. Бұл біздің 2025-2026 жылға дейінгі, яғни қазірге дейінгі жасалған қайырымдылық іс-шара атаулары. Жобаның мақсатын ерікті ұйымдастырушыларды құру және әлеуметтік карта жасау, диджитал ата-әже, жылы жүректен бір алма, бір егіз, жақсылық қорабы, мейірімдік жақсылық мовитайм тақырыбында іс-шаралар. Бұның соңында қорытындылаймыз. Яғни мен бұның бәріне қазір біртіндеп тоқталамын. Диджитал ата-әже. Ата-әжелерге IT сауаттылықты үйрету. Жалпы мен өзімнің тұратын Еспол ауылымда жалғыз басты ата-әжелер саны 10 шақты. Бұл суретте біз өзіміздің әжелерімізге эго-в момент деген секілді өздеріне пайдалы қосымшаларды үйретіп жатырғанымыз. Мейірімділік қадамы, ата-әжеге көмектесу күнделігі. Жалғыз басты ата-әжелердің үйіне барып, осылай мектеп оқушылары көмектесті. Ал біздің жасаған шараларымыздың бәрі осындай QR-кодқа салынады. Инста желісінде ашып қарауға болады. Жылы жүректен қайырымдылық жәрмеңкесі. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл жерде оқушылар өздерінің істеген аксессуарларын, бұйымдарын әкеліп мектепке қызметкерлерге, оқушыларға сатады. Және бұл жиналған қаражатқа оқушылар оқу құралдары алынды. Бір алма, бір егіз қайырымдылық акциясы. Бұл акцияда, яғни оқушы 100 теңге беріп, өзіне алма алады. Жақсылық жасап, және өзінің көңіл-күйін көтереді. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл жиналған қаражат ерекше оқушыға аяқ киім алып берілді. Жақсылық қорап іс-шарасы. Оқушылар өз еркімен құны 500 теңгеден аспайтын дәптер, карандаш, өшіргіш, кетіргіш, сызғыш деген секілді құралдарды алып, осы қорапқа салады. Оқу құралдары бөлініп, оқу құралы жоқ оқушыларға беріледі. Көріп тұрғандарыңыздай. Оқушыларды мейірімділікке, жақсылыққа баулу ретінде өзім 4-ші сынып оқушыларына тренинг өткіздім. Олар да өте мәз болып, менің айтқан сөздеріме, өткізген осындай постер, кластер деген жұмыстарыма мән беріп қарап, өздеріне ұқты деп ойлаймын. Movie Night кино көру кеші ұйымдастырылды. Билет құны 100 теңге. Яғни көріп тұрғандарыңызда оқушылар киноны қарап отырып жақсылық жасады. Міне осы жиналған қаражатқа бізде жаңа жыл кешіне ерекше оқушыларға осындай сыйлық алынды. Енді қорытындылай өтсем, 13 оқушыға мектеп құралдарымен көмек берілді, бір ерекше оқушыға аяқ киім берілді, жалғыз басты 3 ата-әжеге тазалау жұмыстарына көмек берілді, диджитал ата-әже акциясы барысында 15 ата-әжеге цифрлық қолдау көрсетілді, мектептегі 9-11 сынып оқушыларының кемінде 25% тұрақты еріктілер қатарына қосылды. Біздің жоба бұл үлкен бюджетті талап етпейді. Біз бар ресурспен қандай керемет өзгерістер жасап отқанымызды өздеріңізде көрдіңіздер. Енді қорытындылай өтсем, қайырымды скул бұл мектепсі ғана емес, бұл сапалы қоғамның іргетасы. Біз бұнымен тоқтамаймыз, біздің керуен әлі талай жүрекке жылу сыйлайды. Назарларыңызға рахмет.